Өскелең ұрпаққа өнегелі ғұмыр үлгі. Нөмір 38-ші орта мектепте ақын сазгер мәдениет саласының үздігі Қасқырбай Нарбатыровпен кездесу өтті. Тағылымы мол жүздесуде қарымды қалам иесі жастарды туған жерді сүйге, ана тілді ардақтап, өмірлері өнегелі істермен өрілген аға буынның ізін жалғастыруға шақырды. Қасқырбай Нарбатыров қарымды қалам иесі. Ән жырым менің тағдырым дейтін, оның 30 жылары жалпақ жұртқа танымал. Әдебиет әлемінде өзіне тән соқпақ салған дарын иесімен кездесуде әсерлі айтылды, қорамды ойлар ортаға салынды. Кейінгі келе жатқан жеткіншектер көркем әдебиетке көз қарасы қандай? Көз қарасы болғанда оларды ояту керек. Мүмкіндігінше солардың көкірегіне сәуле құйып, солардың мүмкіндігінше жақсылыққа қарай ұмтылуына ой жәрдемін, парасат жәрдемін беріп, үлкендік үлгісін көрсетті. Қалай десе де, қазақ әдебиеті Абайдан бері қарай қаншама ұлы дүниелерді алып келген әдебиет. Сондықтан айтайық, әулие әуезовтен бастап бері қарай оқитын болса балаларымыз жаман болмас еді. Ана тілін ардақтау асыл қасиет. Аралас мектепте мұндай кездесудің ұйымдастырылуы заңдылық. Сөз құдіретін жыр шумақтарын арқау еткен азаматтың шығармашылығы мен өнегелі өмірін өскелең ұрпаққа насихаттай отырып, жастардың әдебиет әлеміне деген қызығушылығын арттыруды көздейді бұл кездесу. Сондай ақындық өнердің өзіндік ерекшелігін таныту. Бұл кешті ұйымдастырудағы мақсатымыз мынау әдебиет арнасында елеулі қызмет етіп жүрген асыл азаматтарымыздың, дарынды тұлғаларымыздың көркем шығармаларын бүгінгі ұрпаққа, оқушыларға насихаттау. Олардың мынау қазақ әдебиетіне деген құлшыныстарын арттыру, сонымен қатар мынау кітап оқуға деген қызығушылықтарын арттыру. Біздің негізгі міндетіміз парасатты, пайымды ұрпақтар тәрбиелеу. Телефонға тәуелділік белең алып тұрған тұста жалпы ортаның оқуға деген ықыласы төмен екені жасырын емес. Осы олқылықпен тұтас қоғам болып күресу қажет дейді ақын. Әйтсе де ақындықтың ауылына ат шалдырып өлең өлкесінде өз соқпағын салсам деген жастардың бар екендігі қуантады. Көңілге тыншу бермей тілең оңы, тірліктің салпаңдатты сүре жолы. Әкемді де шешемді қиған өмір мені де аямайды білем оны. Жасөспірімдердің зияткерлік рухани дамуына ықпал жасау мақсатында жүзеге асырылып отырған кездесуде ақынның өлеңдері оқылып, ән мен жырдан шашу шашылды. Айгүл Тілеуханқызы, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.